өңірлерде карантин талаптары қатаңдатылып жатыр. Ақмола облысында бүгіннен бастап сауда, ойын-сауық орталықтары, дүкендер мен жабық базарлар демалыс күндері жұмыс істемейді. Ал жұмыс күндері тек кешкі жетіге дейін қызмет етеді. Бұл талап халыққа қызмет көрсету орталықтары мен діни нысандарға да қатысты. Ал қоғамдық тамақтану орындары бір мезетте 30 адам ғана қабылдай алады. Кеңсе қызметкерлерінің 80% қашықтан жұмыс істейді. Ал жасы 65-тен асқан азаматтардың көшеге шығуы шектеледі. Өйткені вирус жұқтырғандардың едәуір бөлігі егде жастағы адамдар. Ресми дерекке сай, соңғы аптада өңірде COVID-19 індетін жұқтыру бойынша 42 жағдай тіркелді. Вирусты жұқтыру деңгейінің өсуіне байланысты солтүстік Қазақстан облысында да карантин күшейтілді. Бүгіннен бастап өңірде сауда орталықтары мен дүкендердің қоғамдық монша мен сауналардың жұмыс істеу кестесі өзгертілді. Енді аталған нысандар кешкі сағат 10-ға дейін қызмет етеді. Ал демалыс күндері жабық болады. Сонымен қатар сенбі мен жексенбі күндері қоғамдық көлікте тоқтайды. Саябақтар мен жағажайларға баруға болмайды. Дәмханалар мен мейрамханалар тамақты тапсырыспен жеткізіп береді. Елордада карантин талабын елемей келген мейрамхана, караоке, түнгі және компьютер клубының иелері 114 миллион теңге айыппұл төледі. Жалпы санитарлық талаптарды бұзудың 634 дерегі тіркелген. Бұл Нұр-Сұлтан қаласында карантиндік режимнің сақталуын қамтамасыз етуге бағытталған рейдтік шаралардың қорытындысы. Көбіне ортақ тәртіпке бағынбайтындар жасырын жұмыс істейді. Рейдтік іс-шара кезінде маска кию режимі, әлеуметтік қашықтықты сақтау, антисептик құралдардың болмауы секілді заң бұзушылықтар анықталған. Естеріңізде болса, 14 қазаннан бастап Нұр-Сұлтанда карантин талаптары күшейтілген болатын. Алдағы уақытта оны жеңілдету мүмкін болмай тұр, дейді мамандар. Тәулігіне 3-тен 20-ға дейін жағдай тіркеледі. Ересектер арасында да, мектеп жасындағы балалар арасында тіркеу бар. Соңғы 4 күнде репродуктивтің сан бірліктен жоғары. Бұл қаладағы карантиндік шараларды жөнелтуге мүмкіндік бермейді. Соңғы тәулікте Алматыға халықаралық рейстермен ұшып келген 3 жолаушыдан коронавирус инфекциясы анықталды. Осылайша әуежайдағы талап күшейтілгелі бері шетелден инфекциямен келгендердің саны 10-ға жетіпті. Қоғамдық бақылау және басқа да саланың өкілдері Алматы әуежайына барып, арнайы тексеру жұмыстарын жүргізді. ПТР анықтамасы жоқ жолаушылардың жай-күйі қалай, олар қайда жатқызылады? Әуежайдағы сақтық шаралары қай деңгейде деген сауалға жауап іздеген мамандармен бірге біздің тілшілер де болып айтқан еді. Әлемде қауіпті індеттің екінші толқыны етек ала бастады. Сондықтан 6 қазаннан бастап Алматы әуежайындағы санитарлық эпидемиялық бақылау күшейтілген болатын. Шетелдік рейстермен ұшып келетін адамдарға ПТР тестінің алдын ала өту қажеттілігі ескертілсе де, анықтамасыз келіп жатқан жолаушылар әлі де бар. Осыдан 10 күн бұрын Дубай қаласына барғанбыз демалуға. Ол жаққа барған соң жақсы демалыс болды. Қайтып келе жатқанда жаңағы ПЦР-тестке тапсырдық бұл жерде де. Қайтып бүгін ауылға келдік, Алматыға келдік. Естіп жаттық қой біз, страховка болып жатыр, тексеріп жатыр, карантин, қазір контроль жүріп жатыр барлық жерде дегенді естідік. Бәрі сақталды, самолеттің ішінде отырғанның өзінде бәрі маскамен, тек қана тамақтанған кезде кезектес маскамен шешіп тамақтан отырдық. Жалпы ешқандай не жоқ, бәрі орынмен, бәрінің тәртібі бар. Дубайдан ұшып келген бұл азаматтар шет мемлекетте анықтама алудың еш қиындығы жоқ екенін айтады. Ал анықтамасы жоқ жолаушылар бірден оқшауланып, арнайы қонақ үйлерге жөнелтілді. Олар немен жүріп тұрады? Жатын орнымен тамақтануы қалай? Осы мәселені кеше қоғамдық бақылау және қалалық денсаулық сақтау басқармасы, сондай-ақ коррупцияға қарсы күрес агенттігінің мамандары арнайы келіп тексеріп көрді. Бізге жолаушылардан көптеген сауалдар келіп түсті. Тексеріс қалай жүргізіледі? Бізді қайда апарады? Ол жердегі жағдай қалай деген сияқты. Сондықтан осы әуежайдағы бақылау жұмысы қалай жүргізілетінін арнайы келіп көрдік. Ешқандай олқылықтарды байқамадық. Анықтамасы жоқтарды арнайы дәлізбен шығарып, жүктерін алған соң автобуспен қонақ үйлерге жеткізеді екен. Ал қонақ үйде жолаушыларға қандай жағдай жасалғанын қазір барып көретін боламыз. Әуежайдан үйлеріне қайталмаған жолаушылар қала ортасындағы 4 жұлдызды қонақ үйлердің біріне орналасты. Олар алдымен дәрігерлік тексерістен өтті. Енді нәтижесі шыққанша осында болады. Ал мұнда барлық жағдай жасалған екен. 15 қазаннан бері Алматы әуежайына 15 халықаралық рейспен 1529 адам ұшып келіпті. Олардың 232-сінде ПТР анықтамалары болмаған. Жандос Айтбайұлы, Әбен Нарымбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан. Лаура, жасыратын жоқ, алдыңғы толқын кезінде аурудың дені осы шетелдің қатынайтын ұшақтармен бірге келді. Зейін, енді осыдан сабақ алсақ игі ғой.
Алған сияқтымыз, себебі қарап отырсақ, әуежайлардағы аурудың алдын алу шараларына қатысты осында әрекеттер жасалып жатқаны, шыны керек, көңіл толғайтады. Ал Ақмола облысында мектептердегі санитарлық ахуалды волонтерлер бақылайды. Еріктілер білім ордаларындағы талаптардың сақталуын тексеруге кірісіпті кеткен. Өңірде құрылған жедел топ өкілдері кіреберістегі антисептиктер мен дене қызуын өлшетін құрылғылардың бар жоғын қадағалап, мұғалімдер мен оқушылардың бетперде режимін сақтауын бақылауда. Талап бойынша жеке сақтану бұйымы әлі 2 сағат сайын ауыстырып тұрылуы тиіс. Бүгін тексеру білім ордаларында барлық талаптар орындалып жатқанын көрсетті. Қазіргі уақытта облыста 3000-нан астам кезекші сынып бар. Осындай шағын жинақты мектептер қалыпты режимде жұмыс істеп жатыр. Ата-аналар балаларын білім ордасына жібергенде қаперсіз болуы керек. Ол үшін барлық мектептер оқушыларды қабылдауға сақадай сай болуы тиіс. Бір аптан ішінде барлық мектептерді аралап шығуды жоспарлап отырмыз. Талаптар сақталған деп үміттенеміз. Ескертулер болса, бірден жоюға атсалысамыз. Енді жаһан жаңалықтарына тоқталсақ. Ақшта соңғы тәулікте тағы 62 мың адамға COVID-19 диагнозы қойылды. Ауруханаға түскендердің саны күннен күнге көбеюде. Кей аймақтарда жансақтау бөліміндегі орындардың 90% толған. 9 штатта науқастардың тәуліктік саны рекордтық көрсеткішке жетті. Еуропа елдерінде де вирус өршіп тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегіне сай, кәрі құрлықта 10 күнде науқас саны 1 миллионға көбейген. Ұлыбританияда соңғы тәулікте 20 мыңдай адамнан коронавирус анықталды. Эпидемиологиялық ахуал нашарлағандықтан елдің бірқатар аймағында шектеу шаралары күшейтілді. Лондонда ертеңнен бастап 6 адамнан артық жиналуға және бір үйде тұрмайтын адамдардың кездесуіне тыйым салынады. Тұрғындарға аса қажеттілік болмаса сапарға шықпауға, қоғамдық көліктерді қолданбауға кеңес берілді. Жаңа ережеге сай мейрамханалардың жұмыс уақыты да қысқартылды. Францияда да науқастар саны көбейіп, бір күнде 30 мыңнан астам сырқат анықталды. Елде төтенше жағдай режимі енгізіліп, 9 қалада түнгі уақытта коменданттық сағат жарияланады. Тұрғындарға кешкі сағат 9-дан таңғы 6-ға дейін далаға шығуға болмайды. Қоғамдық тамақтану орындарында жұмыс істемейді. Мерекелік шараларды өткізуге және үйге 6 адамнан артық шақыруға тыйым салынады. Мемлекеттік және жекеменшік компания қызметкерлері қашықтан жұмыс істеуге көшеді. Ал Польша астанасында мектептер жабылды. Бұғанда инфекцияның өршуі себеп. Дәрігерлер Варшава ауруханаларында бос орын қалмауы мүмкін дейді. Мектептер мен барлар Чехияда да жабылып жатыр. Індет өршігендіктен COVID-19-бен ауырғандарға арналған далалық госпитальдер ашылады. Ресейде де вирус жұқтырғандар саны күн санап көбейіп барады. Соңғы тәулікте көрші елде 15 мың жағдай тіркеліп, рекорд жаңартылды. Бүгін Қазақстанға ресми сапарлап келген Ресей Федерациясының қорғаныс министрі Сергей Шойгуды президент Қасым Жомарт Тоқаев қабылдады. Кездесуде Қазақстан мен Ресейдің әскери және әскери техникалық ынтымақтастығын нығайту мәселелері талқыланды. Бұл ретте қос мемлекет тағы бір ілгері қадам жасады. Қорғаныс министрінің сапар аясында Қазақстан мен Ресей әскери ынтымақтастық туралы жаңа келісімге қол қойды. Ескі келісімге сонау 1994 жылы қол қойылған екен. Жаңа құжат жаңа қатерлер мен жаңа мүмкіндіктерді ескереді. Оған сәйкес Қазақстан мен Ресей өңірлік қауіпсіздікке, жауынгерлік даярлыққа, әскери білім беру мен халықаралық терроризмге қарсы күреске және басқа да маңызды салаларға қарсы іс-қимыл жасауда белсенді ынтымақтасатын болады. Кездесу соңында Қазақстан президенті әскери және әскери техникалық ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесі үшін Сергей Шойгуды бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Бұл сапардың мемлекеттеріміз арасындағы әскери техникалық ынтымақтастықты тереңдету тұрғысынан маңызы өте зор. Әскери техникалық сала, әскери бағыт Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы арасындағы стратегиялық серіктестік пен одақтастық қатынастарда маңызды орын алады. Сондықтан да мен әскери ынтымақтастық туралы келісімді құптаймын және бұл сіздің елімізге жасаған сапарыңыздың маңызды нәтижелерінің бірі деп санаймын. Осы жылдың 24 маусымында Мәскеуде ең жоғары деңгейде ұйымдастырылған үлкен шеру болды және мен осы шеруге арнайы қатыстым. Осы үлкен шараны ұйымдастырушылардың бірі ретінде сізді оның табысты өтуімен құттықтаймын.
Әскери және әскери техникалық ынтымақтастықтың дәстүрлі стратегиялық және одақтастық сипаты бар. Бүгінгі қол қойған келісімнің аса маңызды екен сөзсіз. Бұл барлық әскери ынтымақтастық туралы келісімдердің ішіндегі ең ауқымдысы әрі мазмұндысы. 24 маусымда Қызыл алаңдағы шеруге қатысу туралы шешім қабылдағаныңыз үшін мен де алғысымды айтқым келеді. Бұл сапарыңыз осы күрделі жағдайларға қарамастан біздің қарым-қатынасымыздың деңгейін көрсетеді. Мен бірінші кезекте, әрине, пандемияны айтамын. Пандемияға байланысты шараға барлығы бірдей қатыса алмады. Экономиканы қолдауға және пандемиямен күреске бағытталған қаражат қатаң бақылауда. Бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болған республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунова осылай деп мәлімдеді. Алдын ала қорытындыға сай 940 миллиард теңгедей қаржының жұмсалуына тексеру жүргізілген және жоспарлануы мен жұмсалуына қатысты бірқатар заң бұзушылық тіркеліп отыр. Кездесуде агроөнеркәсіп кешенін қолдауға бөлінген қаржының жұмсалуы және жұмыспен қамтудың 2020-2021 жылдарға арналған жол картасының жүзеге асырылуы туралы да есеп берілді. Сонымен қатар Наталья Годунова Қасым-Жомарт Тоқаевқа алдағы 3 жылға арналған республикалық бюджет жобасын бағалау қорытындысымен таныстырды. Квазимемлекеттік секторға жүргізілетін аудиторлық жұмыстардың жалғасатынын айтып, Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асырылуын тексеру қорытындыларын баяндады. Әрі жыл соңында президентке экономиканы қолдауға бөлінген қаржының жұмсалуы жөнінде толыққанды мәлімет ұсынатынын жеткізді. Денсаулық сақтау министрлігінде 50-ден аса ақпараттық жүйе болғанмен оның жартысы ғана жұмыс істейді. Бұл цифрлық даму министрлігінің жасаған шұғыл талдауы нәтижесінде белгілі болды. Бүгін салалық министрлік сенатта өткен үкімет сағатында елдегі цифрландыру деңгейі туралы есеп берді. Денсаулық сақтау министрлігінде біріккен IT архитектура толыққанды жасалмаған, стандартқа сай емес. Салдарынан дәрігерлер бірнеше жүйеде жұмыс істеуге мәжбүр. Осы саладағы проблемаларды шешу үшін бірыңғай архитектура әзірленбек. Дәрілік заттардың денсаулық паспорттарының дерекқорлары құрылады. Сенаторлар қашықтан оқыту сапасын сынға алды. Жауапты министрлік басшысы бұл мәселе бәсекелестік арқылы шешілетін түсіндірді. Қазір 13 платформа жұмыс істеуде. Білім саласында цифрлық контентті дамытып, цифрлық оқулықтарға көшуге екпін қойылуы тиіс. Ал интернет сапасы неге нашар деген мәселенің бірнеше себебі бар, деді министр. Интернет сапасына қатаң заңнамалық талаптардың болмауы. Екіншісі, телекоммуникация желісінің 90% радиорелейлік желіде және әлде әуе байланыс арналары бойынша салынған. Телекоммуникациялық операторлардың қызметіне төмен айыппұлдар, яғни 100 айлық есептік көрсеткіш қана бере аламыз. Президентпен кездесуде тапсырылған сұрақ радиожиліктердің латифундизмі. Біз арнайы аудит жасап, қолданбайтын жиліктерді мемлекетке қайтарып алуды жоспарлаудамыз. Енді қазақстандықтар egov.kz порталы арқылы мәйіт донорлығына ресми түрде келісім бере алады, немесе бас тарта алады. 2-3 күнде осы сервисті 500-ге жуық адам пайдаланған. Бұл туралы да үкімет сағатында мәлім болды. Жаңа денсаулық кодекс аясында қағаз жүзінде 300 адам қайтыс болған соң ағзасын донорлыққа беруден бас тартса, 6 адам келісім берген. Ал электронды үкімет порталы арқылы 3 күнде 500-ге өтініш түскен. Онда 60 адам донорлыққа келісім берген, 400-і бас тартқан, деді министр. Кей мемлекеттік органдарға цифрландыру бойынша ілгерілеу болғанмен салаға бөлінген қомақты бюджет қаржысының тиімді пайдалануын тексеру қажет, деді сенаторлар. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев үстіміздегі жылғы 13 шілдедегі үкіметтің кеңейтілген отырысында пандемия цифрлық экономикадағы елеулі кемшіліктер мен олқылықтарды көрсетті деп атап айтқан болатын. Үкіметке цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын қайта қарап, ондағы жіберілген қателіктер мен кемшіліктердің бәрін жөндеу керектігі туралы тапсырма берген еді. Соңғы 2 жылда цифрлық Қазақстан бағдарламасының орындалуына қомақты қаржы жұмсалғаны туралы бәріңіз де білесіздер. Осыған байланысты республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетіне білім беру, денсаулық сақтау және жұмыспен қамту саласындағы ұйымдарды цифрландыру үшін бөлінген бюджет қаражатының тиімділігіне мемлекеттік аудит жүргізуді орынды деп санаймыз.
Бүгін мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев жұмыс сапарымен Алматыға барды. Биыл қазақ халқының ұлы ғалымы, тарихшы, ағартушы Шоқан Уәлихановтың туғанына 185 жыл. Соған орай ғалымның рухына тағзым етіп, ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Ал негізгі іс-шара Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде жалғасты. Әлемнің екінші ұстазы атанған Әбу Насыр Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойы биыл елімізде кең ауқымда өтіп жатыр. Университет кітапханасында өткен ғылыми-теориялық конференцияда Әл-Фараби мұраларын зерттеудегі соны ізденістермен мерейтойлық жыл ЮНЕСКО-ның қолдауымен халықаралық деңгейде өтіп жатқанын айтылды. Әлемде тұңғыш рет жарыққа шыққан Әбу Насыр Әл-Фараби энциклопедиясының тұсаукесері өтті. Биыл ұлы ойшылдың мұрасын зерттеуші ғалымдардың 7 ғылыми монографиясы жарық көрді. Сондай-ақ шара барысында елімізде Фараби танудың негізін қалаған көрнекті ғалым, ұстаз Әл-Фараби және Абай атты толымды еңбек жазған Ақжан Әл-Машанидің ескерткіш бюсті ашылды. Әл-Фараби және Абай кітабында көрнекті ғалым ер дәуірде өмір сүрген Әл-Фараби мен Абай шығармашылығының өзара байланысын көрсете білді. Егер жазбаша поэзия Абайдан басталса, Орта Азия мен Араб әлемі ғылымының бастаулары оның көшбасшысы әрине Әл-Фарабиден басталады. Әл-Машанидің халықтың рухани мұрасын жандандыру үшін жасаған іс-әрекеті жалпы адамзаттық мағынаға ие. Сондай-ақ сапар барысында Қырымбек Көшербаев ұлттық кітапхана ғимаратында көрнекті абайтанушы ғалым Мекемтас Мырзахметұлы мен Қазақтан шыққан тұңғыш антрополог Оразақ Смағұлұлының 90 жасқа толуына арналған «Асыл адам айнымас» атты жиынға қатысты. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын жеткізген мемлекеттік хатшы қос мерейтой иесіне арнайы құрмет көрсетіп, қазақы салтқа сай иықтарына шапан жапты. Басқосу барысында абайтанушы Мекемтас Мырзахметұлының Абайдың шығыстық әлемі және антрополог ғалым Оразақ Смағұлұлының Қазақ халқы және ата тегі атты кітаптарының тұсаукесері өтті. Бүгін белгілі журналист, қаламгер Жұмабай Шаштайұлының «Қызыл қар» романының тұсаукесері болды. Оған қатысқан зиялы қауым өкілдері мен ақпарат министрі Аида Балаева авторды 70 жылдық мерейтойымен құттықтап, қазақ журналистикасы мен прозасындағы еңбегін ерекше атап өтті. Сөз өнерінің құдіретін жетік білетін қаламгерлер «Қызыл қар» шығармасының роман болып қайта басылып шығуын ерлікке теңеді. Себебі 1984 жылы повест болып шыққан шығарма ол кездегі солақай саясаттың қатаң сынына ұшыраған. Малшының баласы Жұмабай Шаштайұлы сол кезеңдегі шопанның өмірін шынайы суреттейді. Сападан гөрі санға мән берген райком басшылығын әшкерелейді. Ерте көктемде райкомның нұсқауымен төлдегелі тұрған қорадағы қой жайылымға шығарылып, дені далада төлдеп, көп шығын болады. Қар қанға малынады. Малшының ауыр бейнеті көрсетілген шығармада әке мен бала арасындағы қазақи қарым қатынаста жақсы суреттелген дейді автордың замандастары. Сол шыққан бетте екі айдан кейін Қазақстан Компартиясының орталық комитеті бір үлкен журналистердің жиынында әкесін таныстырып сынады. Осындай мал шаруашылығын қырылған, өте жаман көрсеткен шығарма деп сол күні ол «Правда»ға шықты. Сондай бір қияметі болған. Сонымен сол 40 жылдан кейін, 31-ке жылдан кейін қайтадан қолға алып роман қылдым. Жұмабай өтірік жазбайды, маңайындағы болып атқан оқиғаларды өз жолдастарымен, өз мектебі, өз оққан жердегі болған шындықтарды жазып отыр. Сонысымен нанымды. Бұл автордың «Біздің заманның аяз бие» «Жаңғырық» романдарынан кейін шыққан үшінші романы. Таралымы 1000 дана болатын кітап еліміздің ірі кітапханаларына таратылады. Маңғыстаулықтардың ұсыныстары партияның сайлауалды бағдарламасында ескеріледі. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек аймаққа жасаған сапары аясында осылай деді. Ол өңірдегі партия ішілік праймеризге қатысушылармен кездесіп, облыстық сайлауалды бағдарламасының жобасын талқылады. Иә, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында тұрғындардың ұсыныстары ескерілді. Жалпы Маңғыстаудан 770 ұсыныс жиналып, оның 411-і бағдарлама жобасына енгізілген. Екі күндік сапар аясында Бауыржан Байбек өңірдегі ірі өндіріс ошақтарында аралап, жұмысшылармен жүздесіп келді. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары алдымен Ақтаудағы облыстық онкологиялық орталықтың жаңа ғимаратын аралады. Құрылысы 12 жылдан бері созылып келе жатқан бұл орталық Бауыржан Байбектің былтыр шілде айындағы сапарынан соң партиялық бақылауға алынған болатын. Жергілікті биліктің мәліметінше қажетті жабдықтарды жеткізу таяу уақытта аяқталады. Мұнан соң ол қазазот зауытының жұмысшыларымен жүздесті. Бұл ауыл шаруашылығына аса қажетті минералды тыңайтқыштар, аммиак пен аммиак селитрасын өндіретін еліміздегі жалғыз кәсіпорын.
Пандемия кезінде зауыт қызметкерлері облыстағы ауруханаларға оттегі баллондарын өтеусіз толтырып беруді қамтамасыз еткен болатын. Елбасы бастамашылық еткен республикалық «Біз біргеміз» акциясына қатысқандар үшін Бауыржан Байбек кәсіпорын ұжымына алғыс айтты. Бұдан соң партия төрағасының бірінші орынбасары өңірдегі праймеризге қатысушылармен үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездесті. Кедергісіз аймақ болу керек дегендей, мен де елімізге инклюзивті қоғамды қалыптастыру үшін атсалысамын. Нұр Отан партиясының праймеризге қатысуға үлкен мүмкіндік берген үшін көп рахметімді айтамын. Праймеризге түскен азаматтар, мен ойлаймын, өзінің күшіне сенетін азаматтар қорықпай соған шықты. Оның өзі, мен ойлаймын, үлкен жетістік. Елбасы қадағалап айтты. Біз Нұр Отан партиясы нақты істердің партиясы боламыз. Сондықтан біз айтылған нәрсе міндетті түрде орындалу керек. Біз халықтың санасымен жұмыс істеуіміз керек, ашылуымыз керек, жаңа адамдарды қатарымызға тартуымыз керек, жастарға көбірек қолдау көрсетуіміз керек. Болашақта 5 жылдан кейін, 10 жылдан кейін сана өзгереді. Адамдар өзгереді, жаңа мәдениет қалыптасады. Сондықтан тұңғыш рет праймеризге қатысқан азаматтарға шынымен де алғыс білдіргім келіп отыр. Нұр Отан халықпен талқылау үшін қыркүйектің басында әрбір өңір бойынша 216 сайлау алды бағдарламаны жариялаған болатын. Бүгінде 20 мыңнан аса ұсыныс жиналды. Олардың 100-ден астамы Жаңаөзен қаласының тұрғындарынан түсті. Өтініштерге көз жүгіртсек, оларда денсаулық сақтау мен білім, көпбалалы және тұрмысы төмен отбасыларға қолдау көрсету, қаланы 100% орталықтандырылған сумен қамту және басқа да мәселелер толғандырады. Өңір басшылығының мәліметінше, осы мәселелердің барлығы бағдарламаның жетілдірген нұсқасында көрініс тапқан. Туу көрсеткішінің жоғары болуына байланысты қалада жұмыспен қамту мәселесі әсіресе жастар арасында өзекті болып отыр. Сондықтан партияның сайлау алды бағдарламасының аясында мұнда 3000-нан астам тұрақты жұмыс орнын ашу, оның ішінде жаңа инвестициялық жобаларды іске асыру арқылы шешу жоспарлануда. Бағдарламалардың негізгі мақсаты нақты халық талап ететін сұрақтарға жауап беріп, мына қаржыны соған жұмсау, нақты басымдық беріп. Енді бұрын біз зерттеу жасаған кезде көп бағдарламалар өкінішке орай бұрын 90%-ке дейін жазылған жай бүгінгі мына талдау дейміз, нақты көрсеткіштер болмаған. Қазір бізде осы әрбір ауданда, әрбір қалада, әрбір өңірде партияның нақты уәделері болу керек. Осы бағдарламада көрсетілген. Сапар аясында Бауыржан Байбек Жаңаөзендегі ірі газ өңдеу зауытының жұмысшыларымен жүздесіп, тағы бір жаңа газ өңдеу зауытын салу мәселесін талқылады. Бұл жобаны іске асыру партияның сайлау алды бағдарламасына енгізілген. Ол мемлекет басшысының жолдауында айтылған, еліміздің батыс өңірінде мұнай химия кешендерін салу қажеттігі туралы бағыттардың біріне сәйкес келеді. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстау облысынан. Елді мекендерді дамытуға арналған бағдарламаларды оңтайландыру қажет, себебі оның игілігін халықтың көбі әлі көре алмауда. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының өкілдері осындай ұсыныс білдіріп отыр. Жол осы ауылдан неге біздің районный центр Смирновқа дейін өте жаман. Байзақ Жиенбаев Шағалалы ауылының байырғы тұрғыны. Қария елді мекеннен аудан орталығына айналып паратындығын айтады. Себебі тура 50 шақырымдық жол әбден тозған. 50 шақырым, 50 шақырымды кемінде шақ жүріп барамыз. Бару керек. Мінекі мынандай шыңқыр-шыңқыр. Көлік насып кек, көлік сынап. Жолмен қалай жүруге болады? Шағалалыда 300-дей үй түтін түтетіп отыр. Өңіріміздегі жалғыз ауыл шаруашылық тәжірибе станциясы осында орналасқан. Бірақ тұрғындар үшін тиісті жағдай жасалмай отыр. Интернет бар деп айтады қазіргі уақытта. Біз айтамыз, широкополосный интернет бізге 90% жетті ұпа облысы деп айтып отыр. Міне осы елді мекенге келіп отырмыз. Бүгін зуммен өткізейік деп отырмыз. Интернет істемейді. Міне осының бәрі қайдан келеді? Неге міне көз бояушылықтан келеді? Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша соңғы 2 жылда өңірде 7,5 миллиард теңгенің 53 жобасы жүзеге асырылған. Алайда оның игілігін әлі көбі көре алмай отыр. Сондықтан осы сынды бағдарламаларды оңтайландыру қажет деп есептейді партия өкілдері. Ауыл ел бесігім деген бағдарлама бар, оның да кемшілігі де бар. Неткенде міне көбі сұрақ қойып отыр, неге біздің ауылға қашан жол жетеді? Қашан міне газ әкеледі? Қаражат үкімет бөлді. Енді бәрі ауылға жетпейді ол. Ауылдағы ағайынның проблемасын білу мақсатында партия өкілдері жалпы ұлттық сауалнама жүргізіп жатыр. Бүгінгі күнге дейін оған мыңдаған адам қатысқан екен. Көбін жол және су мәселелері алаңдатады. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, қорытынды жаңалықтар.
Белгілі бір аймақтардағы экологиялық апаттар кезінде жергілікті тұрғындарға бір ретті қаржылай қолдау көрсетілуі керек. Қазақстан коммунистік халықтық партиясының өкілдері Қызылордада өткен дөңгелек үстел барысында осындай бастама көтерді. Басқосуға сала мамандарымен қатар табиғат жанашырлары қатысты. Коммунистер өңірде қоқысты сұрыптау және өңдеу ісінде жандандыруға жеттейді. Сондай-ақ су тапшылығы мәселелерінде ортаға салды. Сырдария өзенінің деңгейін реттеу тетіктерін нақтылап, түйткілді мәселелерді айқындады. Басқосу барысындағы ұсыныстар жинақталып, үкіметке жолданады деп жоспарланған. Су ресурстарын пайдалану, мысалы, сол жерде мен ойлаймын, үкімет тарапынан болсын, бірігіп, соны шешу керек деп. Оны жұмыс жасату керек. Негізі келісім бар, бірақ сол жұмыс жасамай отыр. Неліктен? Міне, ол айналып келгенде бәріміз осы елде тұрып жатқаннан кейін, осы өзеннен пайдаланып жатқаннан кейін біз дұрыс өмір сүруімізге қажет деп ойлаймын. Шығыстағы Риддер қаласындағы автокөлік жолдарының 10 шақырымы осы жазда орташа жөндеуден өтті. Ол үшін облыстық бюджеттен 800 миллион теңге бөлінді. Алайда қыруар қаражатқа атқарылған жұмыстың дені сапасыз болып шықты. Салынған және жөнделген жолды тексеретін республикалық зертхана мамандары төселген асфальт жобада көрсетілгеннен әлдеқайда жұқа екенін анықтады. Риддер қаласының шетіндегі бір шақырымнан аса бұл айналма жолда бұрын тек қиыршық тас қана болатын. Өндіріс нысандары шоғырланған шағын аудан болғандықтан негізінен ауыр жүк көліктер жүреді. Дегенмен биыл бірінші рет асфальт төселді. Ол үшін облыстық бюджеттен 23 миллионнан аса теңге бөлінген. Алайда тендерді жеңіп алған жергілікті компания асфальтты тым жұқартып жіберген. Бұнда июнь айында тексеру болған, сол кезде общий қалыңдығы шықпаған болатын. Керін қалыңдығы шықпаған болатын. Қайта тексеру барысында қалыңдығы әлі жетпейтін анықталды. Яғни нақты қорытындысы 4-15 сантиметрді көрсетті. Жалпы қалыңдық 6 сантиметр болуы қажет. 6 сантиметр болу керек екен мердігер компания директоры да біледі. Бірақ неліктен бірден төсемеген ашып айталмады. Дегенмен жетпей қалған 2 сантиметрді келесі жылы салмақ екен. Көктемде жолдың жағдайын тағы бір тексереміз. Егер бүлінген жері болса, кепілдікке сай жөндейміз. Ал жетпейтін 2 сантиметр асфальтты да сол кезде жеткізетін боламыз. Жетпей қалған асфальттың қайда кеткен жемқорлыққа қарсы департамент анықтамақ. Жалпы қадағалаушы орган қызметкерлер биыл облыс көлемінде жөнделіп жатқан жолдардан 16 кемшілік анықтаған. Оның қатарында Риддердегі жолдар да бар. Жалпы міне қазіргі уақытта осы жерден ұлттық сапа орталығы өздерінің зертханасында асфальт құрындылығына зерделеп жасап, оның қорытысын шығарады. Егер де кемшіліктер анықталса, онда мердігердің өзіне және тапсырыс берушіге хат жолданады. Бұл хаттың көшірмесі біздің жемқорлыққа қарсы қызметке де жолданады. Өйткені біз оны бақылауға аламыз, оның орындалуына бақылау жасаймыз. Орындалуын негізі техникалық қадағалау мекемесі бақылауы тиіс. Зертхана мамандары көрсеткен кемшіліктерді мердігерге уақытылы түзеттіруге міндетті, бірақ ешбір нұсқау бермеген. Ал Риддер қаласындағы 400 шақырым жолдың биыл 10 шақырымнан астамы жөнделген. Осы жалпы жөнделген жолдан алынған сынамалардың барлығы да талапқа сай болмай шықты. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар. Лаура, жұмыртқадан жүн қырыққандар деп осындай мердігерлерді айтатын шығар. Язин, енді жолды осылай жонып, жұқартқандардың өздерінің қалтасын жұқарту керек шығар. Әйтпесе жолдарымыздың жұқарған күйі жұқарған болып қала береді. Оныңыз рас. Банкноттарды дайындауда озық технологиялар қолданылады, бірақ соған қарамастан жалған ақша жасап шығаратындардан сақ болған абзал. Ұлттық банктің мамандары қазақстандықтар үшін жалған ақша мен нағыз ақшаны айыру аса қиынға түспейтін айтады. Ең бастысы сезін қара аударып көр әдісін қолданса жеткілікті. Толығырақ тілшіміз айтсын. Нақты ақшаны сезіну керек. Банкнот қағазы шытырлайды. Банкноталарды сараптау басқармасының басшысы Асхат Әбішев нағыз ақшаны жалған банкноттан ажырату үшін ешқандай арнайы жабдықтың керек еместігін айтады. Қазақстан ұлттық банк деген сөздерінде Қазақстанның картасында арты жағында номиналы қолмен сезінуге болады. Банкнотты аударып көру керек. 1000 теңгеден бастап 20 000 теңгеге дейін түсі өзгертетін элементі бар.
2020 жылдың 7 айында 400-ге тарта жалған банкнот қазақстандықтардың қолында айналымда болған. Бұл 1 миллион 200 мың теңге. Дегенмен Қазақстан Республикасының ұлттық банкі былтырғымен салыстырғанда жалған ақшаның саны 2-есеге жуық қысқарды деп отыр. Қазақстанда қолдан жиі жасалатын банкноттар 2 және 5 мың теңгеліктер. Жалған ақшалардың гені Алматы қаласына анықталған, бас аяғы 381 жалған банкноттың 243-ы осы қаладан шыққан. Сонымен қатар, барлық көзі нашар көретін адамдарға арналған бедерлер бар. Олар банкноттардың төмен жағында орналасқан. Осы ретте Қазақстан Республикасының ұлттық банкі былай деп ескертеді. Жалған банкноттар және монеталарды жасаған немесе өткізу мақсатында сақтаған тұлғалар қылмыстық кодекстің 231-ші бабына сәйкес 5 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылады. Жомарт Қабаева, қорытынды жаңалықтар. Елімізде діни сауалдарға жауап беретін 114 жедел желісіне күніне 30-40 қоңырау түседі. Көбінесе діндар адамдар мен қарапайым адамдардың қарым-қатынасы, бала тәрбиесіндегі діннің рөлі, исламдағы неке және дәстүр төңірегіндегі сұрақтар тіркеледі. Тағы бір көп қозғалатын мәселе пандемия кезінде діни рәсімдерді орындауға қатысты. Кейбір жағдайларда деструктивті ағымдардың түрлі секталардың тікелей ықпал етіп жатқаны жайлы хабарлап, көмек сұрайтындар да кездеседі дейді орталық мамандары. Мұндай жағдайда кәсіби психологиялық қолдау көрсетіледі. Жедел желі ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен тамыз айында іске қосылған. Сұрақтарға дінтану және исламтану саласындағы сарапшылар 16 орталықтарының мамандары жауап береді. Айта кетейік, 114 сенім телефонына қоңырау шалу тегін. Күйеуі басқа дінге кіріп кетіп, оны қалай қайтарсам болады деген, немесе басқа дінге кіргім келеді, немесе осындай досым басқа дінге кіріп кетті, соны қалай шығарсам болады деген көп деген сұрақтар қояды. Біз оны көбіне, егер заңды түрден болатынса, сол заңгерге, немесе психологиялық көмек болатынса, осы Алматы қаласында ең мықты психолог мамандарға қосып береміз. Халық үні бұл жер-жердегі қарашаға әлеуметтік құқықтық көмек көрсетуге арналған жаңа жоба. Оның жұмысын құрамында заңгер, кәсіпкер, үкіметтік емес ұйым өкілдерінен құралған белсенділер жүргізеді. Ұйымдастырушылар бүгін өз жоспарларымен бөлісті. Жақын күндері арнайы топ Шығыс Қазақстан облысына бармақ. Келесіде өзге өңірлерде қамтылады. Халық үні жобасы негізінен қызмет пен әлеуметтік төлемді алу жолдарын түсіндіруге басымдық береді. Мамандар өзге сауалдарды да қарастырып, тегін кеңес беруге дайын екендіктерін айтады. Қараша халыққа әлеуметтік желілер арқылы да тікелей де жақындау жолын іздейміз. Мәселен, Инстаграм, Фейсбук, Ютуб және тағы да басқа әлеуметтік желілерде кестеге сәйкес белгіленген уақытта тікелей эфирлер өткізуді, тақырыптық бейнероликтер көрсету арқылы тұрғындардың құқықтық сауаттылығын арттыруды жөн деп санаймыз. Хабар арнасы ашылған күннен бастап телеоператорлар мектебі қалыптасты. Агенттіктің ақпарат бөліміндегі тынымсыз тіршілігімен бірге талай жас оператор бұл мамандықтың қыр-сырын үйренді. Иә, 25 жылда абыроймен қызмет атқарып, алды зейнетке де шығып жатыр. Қазір орта буын өкілдері жастарға өз тәжірибесімен бөлісуде. Тақырыпты тілшіміз Жандос Айтбайұлы тарқатады. Телевизияда кез келген тілшінің сюжеті тартымды әрі сапалы шығуы оператордың жұмысымен тікелей байланысты. Өйткені көрермен оқиғаның қалай өрбігенін, оның немен аяқталғанын бірінші кезекте бейне көріністер арқылы көріп біледі. Ал хабар арнасы бұл салада өзіндік қолтаңбасын қалыптастырды. Сол хабар ашылғанда мені хабарға шақырып, аға оператор бол деп, соны адамдар жина деді. Сол адам жинаған, сол кезінде деген сол штатта біз 4 оператор болдық. 2 осветитель, 2 инженер. Сол 8 адам сөзінде бастадық. Бір-бірімізді көрмейміз. 6 айдай командировкада жүреміз. 6 айда бір-бірімізді көрмейміз. Бүкіл дүниежүзін аралап шықтық. Қазақстаннан бөлініп шыққанда бізде жай бытовой камералар болды. ВХС деген. Сол заманның әлгі той сүреді елдер деген. Енді жоқшылықтың несі сол ВХС-тармен бастадық. Жалпы телевизиядағы еңбек өтілі 35 жылға жуықтаған Қайрат Атакелдиев жылдамдық пен ептілік, тапқырлық пен төзімділік болмаса таспагер болу қиын екенін айтады. Көп жағдайда кадр сыртында қалып қоятын операторлардың еңбектері ерен, кейде бастарын қатерге тігетін жағдайлар да болады. Таскескен деген жерде боран басталып,
жол жабылып, сонда далада қалып қағымыз үш күн. Сонда деген, енді бәріміз жаспыз, жан жаққа қараймыз, енді машинеде арам бензині көп көжетпейді. Бір бақта деген артқы капоты жұлынып көтіп, арттағы лабобой терзен шағып, машинесі толған қар 100 метр жүрек, 100 метрді таппаса қайтырын бұрламыста жаңағы машине жаққа қарай келеміз деп. Сөйін барып жаңа тура қойшының үйіне шықтық, барып қарсақ есің алында біраз көмір бар екен, отын бар екен, бірақ та үйінде құлып тұр, ешкім жоқ. Хасен Омарқұлов, Николай Кишенин, Ерлер Мекбаев, Қайрат Атагелдиев секілді операторлар Шешенстан мен Ауғанстан және Тәжікстанда болған қақтығыс кезінде де от пен оқтың ортасында жүріп, материалдар түсіргені бұл күндері тарих болып қалды. 8 адамнан басталған ұжым 80-ге жетіп, хабар арнасының алтын дәуірі басталды. Біздің операторлар әлемге әйгілі BBC, CNN, TRT каналдарына барып, шеберліктерін шыңдап, тәжірибесін толықтырып келді. Қазір еліміздегі көптеген арналардың бас операторлары осы хабардан түлеп ұшқан жігіттер. Хабар да өзінің терезесін бүкіл әлемге ашты деп айтуға болады. Дариға Нұрсұлтанованың бастауымен. Ол кезде 95-96 жылы тәуелсіздігіміздің 4-5 жылы ғана болған. Сонда шетелдерге, басқа алыс жақын шетелге баратымыз. Қазақстан деген елді ешкім білмейтін. Қазақстан, from Қазақстан десең, Афганистан, Пакистан дейді, жоқ, экс-Совет Юнион деп түсіндіресің. Әйтеуір қазір енді сұрамайық алыстан қазір Қазақстан екенімізді танып жатыр ғой қазір осы 25 жылдықта. Хабар епешу. Мен хабарға 1996 жылы келдім, студияда оператор болдым. Таңғы эфир «Сәлем Қазақстан» бағдарламасынан басталатын тікелей эфирде. Одан кейін әр сағат сайын жаңалықтар болды. Студия оператор болуының қиындығы осында. Бәрі тікелей эфирде болғандықтан ештеңені монтаждай алмайсың. Сондықтан да көптеген қызықтар болып жатты. Олардың бәрі де есте. Қазір ақпараттық технология мен техника қарыштап дамыған кезде бейне таспаға түсіретін мамандардың да тынысы кеңейе түсті. Ал заманауи технологияны терең меңгеру үшін үздіксіз біліміңді жетілдіріп отыру керек дейді тәжірибелі мамандар. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амараев, қорытынды жаңалықтар Алматыдан. Қымбатты көрермен, біздің айтарымыз осы, жақсылықпен жүздесейік. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан және YouTube News каналымыздан көре аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Еліміздегі ең маңызды ақпараттарды білгіңіз келсе, арнамыздың YouTube-тағы каналына жазылыңыздар. Ал біз барлық пікірлерді оқимыз, сондықтан комментарий қалдырыңыздар. Хабардан алыстамаңыз, жаңалықтан қалыс қалмаңыз. Хабар үзілмесін.